Алматының экс-әкімі Виктор Храпунов пен оның әйелі Лейла Храпунова Қазақстандағы тергеуге шақыртылды. Жемқорлыққа қарсы күрес ұлттық бюросы олар келесі сейсенбіге дейін келу керек деп хабарлайды. Ведомствоның хабарлауынша, қылмыстық істі тексеру кезінде олардың және сыбайластарының заңға қайшы әрекеттер жасағанына дәлелдер табылған. Сондықтан Храпуновтар қылмыстық топ құрып басшылық етті. Лауазымын асыра пайдаланып, мемлекеттің мүлкі мен бюджет қаражатын қалталарына басып пара алды және оларды заңдастырды деген күдікке іліккен. Қазір Храпуновтар Швейцарияда тұрады, олар шетелде тұратын болғандықтан тергеу органдарының шақыртуын елемеуі мүмкін. Сондықтан ұлттық бюро күдіктілердің жауап алуға шақырылғанын заңға сай республикалық бұқаралық ақпарат құралдары арқылы жариялап ескертеді.